Жол қозғалысы қауіпсіздігін қамтамасыз ету, қоғамдық тәртіпті сақтау, жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында полиция басқармасының алаңында кезекті патрульді полиция батальонының саптық жиын өтті. Аймақтың тәртіп сақшылары патрульдеу кестелері мен бағыттарын қарады. Жиында қаладағы жедел жағдай туралы, оның ішінде қоғамдық орындарда және көшелерде жасалған қылмыстар туралы ақпарат жеткізілді. Сондай-ақ патрульдеу жұмыстарының күшейтілетіндігі айтылды. Буквально за последние выходные дни, суббота, воскресенье, қаладағы көлік ағынының жүктемесі айтарлықтай артып келеді. Салдарынан жол жүрісі қағидаларын сақтамау, жылдамдықты асыру және көлік жүргізушілер өз көлік құралдарының техникалық жағдайына мән бермеу жайттары жиіледі. Патрульдік полиция батальонының қызметкерлері жол қозғалысы ережелерін өрескелі бұзғандардың жолын кесті. Оның ішінде мас күйінде көлік құралын басқарудың 12 дерек анықталды. Саптық жиында полиция басқармасы бастығының міндетін атқарушы Орал Рыспаев қала аумағында қоғамдық тәртіпті сақтау және жеке қауіпсіздікті қамтамасыз етудің негізгі ережелері туралы нұсқама өткізді. Саптық жиыннан кейін тәртіп сақшылары өз міндеттеріне кірісті. Қала бойынша үздіксіз жүргізіліп жатқан ауқымды алдын алу және ақпараттық түсіндіру жұмыстарына қарамастан азаматтар белгіленген ереже талаптарын елемейді. Азаматтарымыз жолдағы жауапкершіліктің маңыздылығын және жол ережелерін сақтау қажеттілігін барынша түсінуі керек. Осы немесе басқа да құқық бұзушылық қандай салдарға әкелуі мүмкін екен болжай алмаймыз. Полиция қызметкерлері жол қозғалысын бақылауды күшейтті. Патрульдік полиция батальонының қызметкерлері маңызы бар автожолдарда рейдтік байқау жұмыстарын жүргізді. Тексеру барысында көлік басқаруда белгіленген қозғалыс жылдамдығын асырған және қауіпсіздік белдігін тақпаған екі жағдай тіркелді. Ардан Асерқызы, Тимур Отчески, Алтай ақпарат.